Халық денсаулығы және денсаулық сақтау жүйесі туралы кодекс жобасы дайын болды. Құжат мәжілістің бірінші оқылымына қарауға ұсынылмақ. Палата спикері Нұрлан Нығматулин Нұр Отан партиясы фракциясының кеңейтілген отырысын өткізіп, жиналғандар жаңа құжатты жан-жақты талқылады. Кодекс жазбасында трансплантация мен вакцинацияға ерекше назар аударылған. Қазақстанда тұратын адамдар міндетті профилактикалық егулерден өтуі керек. Егер баланың денсаулығында медициналық қарсы көрсетілімдер болмаса, міндетті вакцинациялардың тізіміне сәйкес вакцина жасалады. Осыған сәйкес сапасыз препараттарды жеткізу, тасымалдау және пайдалану ережелерін сақтауға қатысты жауапкершілікті күшейту ұсынылады. Бұл орайда тауарлар мен қызметтер қауіпсіздігі және сапасын бақылау комитетінің құзыреті күшейтілмек. Сонымен қатар науқастың өмірін жасанды қолдау шараларын тоқтату туралы ортақ ұстаным әзірленді. Нәтижесінде науқастың туыстарының келісімінсіз бұл шара тоқтатылмайтын болды. Ең негізгісі жаңағы мынау адам ағзасын жаңағы пайдалану және шетелге алып шығу рұқсат сұрамай. Сосын адам енді екі ортада жатады ғой, енді тірі қала ма өле ма, бірақ дәл сол жерде туысқандарынан рұқсат сұрамай, жаңағы аппараттардан өшіріп оның ағзасын рұқсат сұрамай ешкімнен басқаларға беруге біз қарсымыз. Және дәл осы позиция парламент депутаттары тарапынан түсінікпен қаралды.